Мұқағали Мақатаев, «Қара өлең». Қалқам мен Лермонтов, Пушкинде есенеймін демедім ешкімге мен. Қазақтың қара өлеңі құдіретім, онда бір сұмдық сыр бар естілмеген. Жат жерді жастанғанда жататайым, қанымен жазды мүмкін ағатайым. Қасиетіңнен, қара өлең, айналайын, қазақтың дәл өзіндей қарапайым. Төзу, төзу тілінген таспадайын, қамшы өремін таспадан басқадайын. Қаламасаң қамшымды, аулақ жүргін, қараша үйдің есігін ашпағайын. Төзу, төзу жұтылған аңыздайын, аңызыма неге нәр таңызбайын? Қара өлеңі қазақтың қаза болса, қара көзден неге қан ағызбайын? Ізденімпаздық менің де бар өнерім, будан жасап бидай мен тары егемін. Қазан миым бәрі де қайнатады, дара қойып қазақтың қара өлеңін. Ақынмын деп мен қалай айта аламын? Халқымның өз айтқанын қайталадым. Күпі киген қазақтың қара өлеңін шекпен жауып өзіне қайтарамын.